Бүгінен бастап, еліміздегі барлық кинотеатрларда «Елбасы жолы» киноэпопеясы көрсетілуде. Бұл туынды осыдан 2 жыл бұрын жарыққа шыққан «Балалық шағымның аспаны» фильмнің жалғасы болып табылады. Ол «От өзен» және «Темір тау» деген екі фильмнен құралған. Фильмнің сценарийін Шахимардан Хусайынов пен Рүстем Абдрашев бірлесіп жазған. Авторлардың айтуынша, бұл екі картина билік шыңына дейінгі елбасының жолын баяндайды.